Сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов Мажарстан сыртқы экономикалық байланыс және сыртқы істер министрі Петер Сиартомен кездесті. Тараптар екіжақты және көпжақты форматтағы ынтымақтастық мәселелерін, сонымен қатар Украинадағы, Сириядағы жағдай, Ауғанстанды тұрақтандыру мәселесі, Иран ядролық бағдарламасында өзекті мәселелерге қатысты ұстанымдарын талқылады. Басқосудың өзегі экономика мен сауда, инвестиция салаларының тереңдеуіне зор екпін беретін биыл көктемге жоспарланған Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанның Астанаға ресми сапары. Сондай ақ Қазақстанда Мажарстанмен 50 бірлескен кәсіпорын жұмыс істейтіні айтылып, екі ел арасындағы сауда айналымын арттыру жайы талқыланды.